Токионың солтүстігіндегі қалаларда бірнеше күн бойы толассыз жауған жаңбырдың соңы алапат тасқын құласты. Бүгін түскен мәліметке қарағанда бір адам жоғалып кеткен. Және де 19 мыңдай тұрғынға қауіпсіз жерге көшу туралы бұйрық берілді. Эвакуацияланатын халық саны әлі де артуы мүмкін. NHK телекомпаниясының хабарлауынша, Ибараки, Точиги перфектураларында соңғы 24 сағатта 500 миллиметрден астам жауын түсіпті. Бұл аймаққа жаңбыр Этау тайфунымен бірге жеткен, соның салдарынан өзендер арнасынан тасып, көптеген елді мекенді су басты. Премьер-министр Синдзо Абэ мәлімдегендей, алдағы уақытта Жапонияның теріскейінде жауын тіпті күшеюі мүмкін. Бізді алаңдататын бір жайт, бұл аймаққа бұрынғыдан да көп жауын түсуі мүмкін. Ал үкімет әрбір адамның қауіпсіздігін ескере отырып, үлкен апатқа жол бермеу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды.